Тамархан Мамаралын 5-ші бұсын оқушысын. Қаз сіздерге қоршақ жасауды үйретемін. Осындай тоқыма жіптен. Оңына бірінші етіп алғанымыз, тоқылғанымыз, о, біздің қоршақтың денесі. Абу қолы. Қазір сіздерге осыны тоқылды үйретемін. Енді қазір денесін жасаймыз. Бірінші бізге нандай жіп керек болады. Бірінші біз наны ақырын алып алғаннан кейін оны дүзелеуіміз да басын жасайтын боламыз. Осындайды алып алдық. Енді қазір басын жасаймыз. Сосын жіппен байлаймыз. Байлап басын етіп алдық. Енді етек жағын қиямыз. Ошымызға қайшы келеді. Бірінші ашуанамыз. Сосын барып дүзелеп тұрып қиямыз. Біз қиып алған қуыршағымыздың етегі осылай шықты. Енді біз қуыршақты қолын жасаймыз. Ол үшін жаңағы қолға еткен жүктімізді шығарамыз. Шығарғаннан кейін бізге екі жүк керек. Сосын тағы да ортасын ашып, екі жүкпен былай байлаймыз. Қуыршақтың қолын байлап алдық. Енді қуыршаққа көшеміз. Бірінші қуыршақтың екі бөлігін бөліп аламыз да, осылай ашамыз. Сосын қуыршақтың қолын былай қоямыз. Содан кейін оның белін байлаймыз. Қуыршақтың қолын үстіп байлап алдық. Уже кішкене дайын болып қалды. Енді басын үстіп жіп өткізіп алдық. Қазір оны байлаймыз. Бізде осындай қуыршақ шықты. Енді осыны қалаған жерлерімізге іліп қойсаңыздар болады.